Соңғы кездері берекесі қашқан ауған үкіметі есірткіге қарсы күресте дәрменсіздік танытуда. Себебі көкнар теретіндерді тоқтатуға жергілікті тәртіп сақшыларының саны да күші де жетпейді. Ал үкімет қазынасында полиция қызметкерлерін көбейтіп есірткі бизнесін тоқтатуға қаржы да жоқ. Бұл Ауғанстанның оңтүстігінде орналасқан Кандагар провинциясы. Заңмен тыйым салғанына қарамастан мұндағы тұрғындар жабайы көкнар теруді күнделікті кәсіпке айналдырған. Тіпті осы іспен отбасын асырап отырғандар да бар. Менің отбасымда 20 адам бар. Оның бәріне тамақ тауып беру отағасы ретінде менің мойныма жүктеледі. Ал ол үшін қыруар қаржы керек. Сондықтан осыны кәсіп қыламыз. Тұрғындардың дені жарлы жақпай. Мұнда тіпті электр жарығы мен медициналық бекетте жоқ. Ал мынау Хаджидің 13 жасар ұлы Надибулла. Ол 6 жасар інісімен бірге білім алатын шағында көкнәр терумен айналысады. Оның бүгін терген гүл басындағы сығында ертең бүкіл әлемге таралып, қанша халықтың денсаулығына зақым келтіретіні оның қаперіне де кірмейді. Гүл теру менің күнделікті атқаратын негізгі ісім. Себебі ауылда мектепте, медреседе жоқ. Сол үшін азаннан кешке дейін әкеме көмек беремін. Тұрғындардың айтуынша жергілікті билік көкнәр гүлін өсіріп жинауға рұқсат берген. Алайда ауыл басшылары бұл ақпаратты мойындамай отыр. Айтуларынша заңсыз кәсіпті тоқтатуға дәрмендері жетпейді. Біз аймақтағы заң бұзушылықпен күрес жүргізуде қосымша күш керегін айтып, министрлікке бірнеше рет ұсыныс жасадық. Бірақ әзірге жауапсыз қалды. Ал олардың барлығын тоқтатуға өз күшіміз жетпейді. Билік күні бүгінге дейін есірткі егісін тоқтата алмаса да, былтыр Кандагардағы көкнәр кәсібі 40%-ға қысқарған. Ал оған адам күшінің аз болған әсер етті деуге келмейді. Өйткені жауын шашын аз түсіп, аймақта қуаңшылық басқан. Талғат Бегабдықожаев, Жадыра Жазина, 24 KZ.